Мемлекеттік орман қоры жерінде өрт қаупі маусымында өрттен қорғау іс-шаралар қорытындысы жайлы баспасөз брифинг өтті. Табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы атқарған жұмыстармен алдағы жоспарлары жайында бөлісті. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Баяндамаға сүйенсек, Жамбыл облысындағы мемлекеттік орман қорының жалпы көлемі 4 млн 427 мың гектар болса, оның орман ағаштары көмкерген жерлері 2 млн 357 мың гектарды құрап отыр. Орман қоры жерлері облыс аумағының 30,8% алып жатыр. Қазақстан Республикасының экология және табиғи ресурстар министрлігінің орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің 23 жылғы мемлекеттік орман қоры жерлерінде өрт қаупі бар маусымды белгілеу туралы бұйрығына сәйкес облыстың өрт қаупі бар маусымы 20 наурыздан басталып кетті. Осыған байланысты орман қорындағы орманшылықтарда 34 өрт бақылау мұнаралары жұмыс жағдайына келтіріліп, өрт қауіпті аймақтарда 61 бекетте тәулік бойы кезекшіліктер құрылды. Және күніне 2 рет орман қорындағы жағдайлар бойынша басқармаға рация байланысы арқылы есеп берілуде. Орман шаруашылығы мекемелерінде өрт сөндіру станцияларының өрт сөндіру жасақшыларын өртке қарсы арнайы киімдермен жабдықтауға. Үкімет резервінен 63,5 миллион теңге бөлініпті. Жауапты басқарма тарапынан тиісті бақылау жұмыстары жүргізілуде. Облыстың орман қорын өрт қаупі маусымы бойынша Мойынқұм ауданында орналасқан Қазавия орман күзеті мемлекеттік мекемесі бір ұшағы Ми-2 мен бір тік ұшақ арқылы әуеден 3,2 миллион гектар алқапты бақылау мониторингін жүргізеді. Мекемелер бойынша орман қорғау қызметкерлерінен өрт сөндіруге топтарда, өрт сөндіруші топтарда 557 адам, бірінші және екінші орман өртін сөндіру станцияларында 258 өрт жасақшылары құрылып, бүгін өз қызметтерін атқаруда. Қазіргі таңда орман шаруашылығы мекемелерінің өрт қауіпті мақсатында атқарып жатқан жұмыстары басқарманың тұрақты бақылауында, дейді Олжас Баққараев. Тахмина Талибжан, Нұрғадыр Өрімхан, Мұхтар Алишев, 77 News.